Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен қарақұмық немесе гречневый мукадан оладьи жасайтын боламыз. Ең алдымен гречневый мукамызды салып аламыз 100 грамм. Одан соң үстінен сода қосамыз, секер қосамыз, жұмыртқа қосып араластырамыз, сүт қосамыз. Барлық ингредиенттер толықтай астына жазып кететін боламын. 100 мл ыссы су қосамыз. Тура видеодағыдай араластырып аламыз. Одан соң үстінен оливковое масло қосамыз. Тавамызды қыздырып аламыз. Май жағамыз. Одан соң тура видеодағыдай осылай қуырып пісіріп аламыз. Бұл видеода пісіп шыққан тек жарты бөлігі. Видеоға түсіріп болғанша уже балалар жеп қойды. Сондықтан сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Жегенде өте жеңіл. Келесі видеода көріскенше сау саламатта болыңыздар.